36 сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадис шәрифінде айтыпты: «Мән ла хаяхун уәла иманун лаху» деп. Яғни, кімнің ұяты жоқ болса, оның иманы да жоқ деген. Біздің қазақтың өзінің мақалы да бар. Ұят кімде болса, иман сонда деген. Енді бұл сөзден білінді. Ұят өзі иманның бір мүшесі екен. Олай болғанда білмек керек. Ұят өзі қандай нәрсе? Бір ұят бар. Надандықтың ұяты. Жас бала сөз айтудан ұялған секілді. Жақсы адамның алдына жазықсыз-ақ әншейін барып жолығысудан ұялған секілді. Не шариғатқа теріс, не ақылға теріс жазығы жоқ болса да, надандықтан бойын керістендіріп, шешілмегендік қылып, ұялмас нәрседен ұялған мұндай ұят, шын ұялу емес, ақымақтық, жамандық. Шын ұят сондай нәрсе, шариғатқа теріс, я ақылға теріс, я абиұрлы бойға теріс бір іс себетті болады. Мұндай ұят екі түрлі болады. Біреуі, ондай қылық өзімнен шықпай-ақ, бір бөтен адамнан шыққанын көргенде, сен ұялып кетесің. Мұның себебі сол ұят істі қылған адамды есіркегендіктен болады. Япырмай, мына байғұсқа не болады? Енді мұның өзі не болады дегендей. Бір нәрсе іштен рахым секілді болып келіп, өзімді қысып, қызартып кетеді. Біреуі сондай ұят, шариғатқа теріс, я ақылға, я абиұрлы бойға теріс, я адамшылыққа кесел қылық. Қатеден яки нәпсіге еріп, ғапылдықтан өз бойынан шыққандығынан болады. Мұндай ұят қылық қылғандығыңды бөтен кісі білмесе де, өз ақылың, өз нысабың өзіңді сөккен соң, іштен ұят келіп, өзіңе жаза тарттырады. Кірерге жер таба алмай, кісі бетіне қарай алмай, бір түрлі қысымға түсесің. Мұндай ұяты күшті адамдар ұйқыдан, тамақтан қалатұғын да бар, хатта өзін өзі өлтіретұғын кісілер де болады. Ұят деген адамның өз бойындағы адамшылығы, иттігіңді ішімнен өз мойныңа салып, сөгіс қылған қысымның аты. Ол уақытта тілге сөз де түспейді, көңілге ой да түспейді. Көзіңнің жасын, мұрныңның суын сүртіп алуға да қолың тимейді. Бір ит боласың. Көзің кісі бетіне қарамақ түгіл, еш нәрсені көрмейді. Мұндайлыққа жетіп ұялған адамға өкпесі бар кісі кешпесе, яки оның үстіне тағы аямай өртендіріп сөз айтқан кісінің өзінің де адамшылығы жоқ десе болар. Осы күнде менің көрген кісілерім ұялмақ түгіл, қызармайды да. Ол істен мен ұятты болдым дедім ғой, енді нең бар дейді. Жә-жә, оған мен-ақ ұятты болайын. Сен өзің де сөйтіп пе едің дейді. Немесе, пәленше де, түгенше де тірі жүр ғой, пәлен қылған, түген қылған. Менікі оның қасында несі сөз, пәлендей, түгендей мәнісі бар емес пе еді деп. Ұялтамын десең, жап-жай отырып, дауын сабап отырады. Осыны ұялған кісі дейміз бе, ұялмаған кісі дейміз бе? Ұялған десек, хадис анау, жақсылардан қалған сөз анау. Осындай адамның иманы бар дейміз бе, жоқ дейміз бе?